Құрметті тыңдармандар, бүгіннен бастап өздеріңізге американдық психолог Кэрол Дуэктің «Аса тәрбиелік мәнге зор ойлау» атты кітабын тыңдауларыңызға ұсынамыз. Кіріспе. Бір күні студенттерім мені шақырып алып әңгімеге тартты. Сұхбат барысында жаңа ой ұсынды. Басқаша айтқанда, осы еңбекті жазуға бұйрық бергендей болды. Адамдар зерттеу жұмысының нәтижесін іс жүзінде пайдаланып, өмірін өзгертуге тиіс деген пікір білдірді. Бұл тақырып бойынша зерттеу жүргізуді біраздан бері жоспарлап жүрсем де, жазуға батылым жетпеген еді. Уақыт өте келе, ол басым бағыттарымның біріне айналып, жұмысқа кірісіп кеттім. Бұл кітап адамның ішкі сенімінің күшін көрсететін психология дәстүрін одан әрі жалғастыруды көздейді. Адам өз сенімінің құлы. Мейлі біліп сеніңіз, мейлі білмей сеніңіз. Сенім қалауымызға қаншалықты дәрежеде қол жеткізе алатынымызға ықпал етеді. Мен зерттеп жүрген дәстүрлі психология ғылымы сенім өзгерсе, тіпті болмашы өзгерсе де, оның адам өміріне әсері орасан болатынын дәлелдеп отыр. Бұл еңбекте өміріңіздің қалай өрбитіні, өзіңіз туралы қарапайым ғана сенімге байланысты екеніне көз жеткізесіз. Өзіңізді қалай көресіз және бағалайсыз? Әлеуетіңізді жүзеге асыруға кедергі болатын мәселелерді қалайша пайымдайсыз? Бұл сіздің ішкі сенімізге негізделген ойлау үлгісінің жемісі. Ойлау үлгісі немесе майндсетті өмірде қалай қолдануға болатыны туралы мәселе осы уақытқа дейін бірде-бір кітапта арнайы сөз болған емес. Енді күтпеген жерден өзіңізге сондай қажетті ұлы адамдардың ғылым мен өнердегі, спорт пен бизнес саласындағы, сондай-ақ болашаққа зор сеніммен қарайтын әйгілі тұлғалардың табиғатын, болмысын бір сөзбен айтқанда жанын ұғынасыз. Әріптесіңізді, жетекшіңізді, достарыңыз бен балаларыңызды түсінетін боласыз. Өзіңіздің сондай-ақ балаларыңыздың әлеуетін дұрыс пайдалана білу мәселесінен хабардар боласыз. Зерттеу нәтижесін қалың оқырман назарына ұсынуды жөн санадым. Ойлау үлгісінің маңызын көрсету үшін бұл еңбекке ғылыми тұжырымдармен қатар оған ат салысқан жандардың әңгімелері, сондай-ақ өмірлік тәжірибемнен және баспасөз беттерінен алынған түрлі оқиғаларды енгіздім. Әр тараудың соңында, сондай-ақ кітаптың соңғы бөлімінде алған білімімді іс жүзінде қалай қолданасыз? Өміріңізге әсер ететін ойлау үлгісін қалай танып білесіз? Және ол қалай іске асады? Қалауыңыз бойынша оны қалайша өзгерте аласыз? Міне, осы мәселелер жайында нақты ұсыныстар берілген. Бұл еңбегім тұлғаның өсу тақырыбына арналған. Ол менің де тұлға ретінде өсуіме игі ықпалын тигізді. Сізге де көмектеседі деп үміттенемін. Кэрол Дуэк. Бірінші тарау. Ойлау үлгілері. Ғылым жолына енді ғана қадам басқан уақытта басымнан өмірімді өзгерткен бір оқиға өтті. Мені адамдардың сәтсіздіктері қалай жеңуге тырысатыны айрықша ойландырды. Осы мәселені егжей-тегжейлі зерттеуге қызықтым. Мектеп жасындағы балалардың күрмеуі қиын, күрделі тапсырмалардың шешімін табу жолындағы талпыныстарын бақылап, зерттей бастадым. Сонымен жеткіншектерді бір-бірден жеке бөлмеге шақырып, жайғасып отыруын сұрадым. Өздерін еркін ұстап, жайлы сезінген кезде берілген жұмбақты шешуін өтіндім. Алғашқы тапсырма өте қарапайым болды. Кейін жеңілден ауыр тапсырмаға ауыстыра отырып, барынша күрделендіре түстім. Мектеп оқушылары жұмбақтың жауабын шешуге тырысып жатқан уақытта олардың әрекеттері мен реакцияларын бақыладым. Қиыншылықпен күрес барысында балалар өздерін әр түрлі ұстайдау деп болжаған едім, алайда мүлдем күтпеген оқиғаның куәсі болдым. Күрделі тапсырмалармен бетпе-бет келгенде, 10 жасар балақай орындықты үстелдің жанына жақындатып, қолын сүртті де, күрделі тапсырмаларды ұнатамын деді. Енді бірі басқа тырғыш жұмбақтың жауабын шешуге барынша тырысып, тіпті риза кейіппен, білесіз бе, күткенім де осы еді. Танымдық тапсырма беріледі деп үміттеніп едім, деп ойым бірден жеткізді. Бұларға не болды? Әуелінде түсіне алмадым. Қиындық кешудің өзі біреуге ұнайдау деген ой үш ұйықтасам да түсіме кірмеген еді. Бұл балалар өзге планеталық па? Әлде олардың бір білгені бар ма? Әркімнің өмірінде қиын қыстау сәттерде үлгі болып жол сілтейтін жандар болады. Біз соларға қарап бой түзейміз. Бұл балалар маған сондай үлгі өнеге болды. Сондықтан болар, қиындыққа мұқалмай, керісінше қызықтап, оның шешімін табуға ұмтылдырар ойлау үлгісін зерделеуге бел будым.
Олар неге бұлай істеді? Әлде адам тырысар болса, бойындағы зияткерлік қабілетін дамытуға болатынын түсінеді ме екен? Расында да солай. Ақылды бола түсті. Не де болса, олар сәтсіздікке тап болдық деп ойлаған жоқ. Жай ғана сабақ оқып отырмыз деп ойлады. Қабілет адамға тауапты беріледі және өмір бойы солай болып қалады деп ойлайтын едім. Не ақылсың, не ақмақсың. Өмірде сәтсіздіктерге тап болсаң, онда ақылсыз болғаның. Өмірде сәтсіздіктерге тап болсаң, онда ақылсыз болғаның. Бәрі де қарапайым, бәрі де түсінікті. Сәтсіздіктен қашық, табысқа асық болсаң, ақылдылар санатынан табыларсың. Күрес, қателіктен сабақ алу, төзім секілді адам қасиеттері есепке мүлдем алынбады. Адам өз қабілетін дамыта ала ма? Әлде ол өзгермейтін құбылыс па? Бұл ежелден келе жатқан көне сұрақтардың бірі, әрі бірегейі. Ал ішкі сеніміңіз не дейді? Интеллект пен тұлғалық болмысыңызды дамыта алатыныңызға сенесіз бе? Әлде керісінше интеллект пен болмыс өзгермейтін туа бітті қасиет деп ойлайсыз ба? Осы ойға түрткі болатын сенімнің салдары қандай болмақ? Ең алдымен бірінші мәселеге. Яғни, ғасырлар бойы пікірталас туғызып келе жатқан адам табиғатына тоқталғанды жөн санадым. Содан кейін екінші мәселеге, яғни ішкі сенім күшіне қайта ораламыз. Адамдар неліктен әртүрлі? Ғасырлар бойы адамдар әр қилы ойлап, әр түрлі әрекет етіп келеді. Тиісінше өмірде жеткен жетістігі де сан қилы болады. Ерте ме, кеш пе, неліктен олар әр түрлі? Неліктен біреулері ақылды, әрі әдепті болады деген заңды сұрақ туындайды. Оларды осылай табиғатынан әр түрлі қылып тұратын қандай да бір күштің болғаны ма? Бұл тұрғыдан алғанда, зерттеушілердің пікірі екіге жарылады. Кейбірі мұндай адамдардың физикалық тұрғыда қуатты, сол себепті жаратылысынан мықты болатынын алға тартады. Ғасырлар бойы мұндай физикалық артықшылықты адамның бас сүйегіндегі ерекшелікпен, одан қалды адамның бас сүйегінің көлемі мен формасымен түсіндіріп келеді. Ғасырлар бойы мұндай физикалық артықшылықты адамның бас сүйегіндегі ерекшелікпен, одан қалды адамның бас сүйегінің көлемі мен формасымен түсіндіріп келеді. Ал бүгінгі күні оның себебін адам генінен іздеді. Өзге ғалымдар болса, адамдардың өскен ортасы, көрген білгені, тәжірибесі мен оқу-тоқуына үлкен айырмашылық бар екенін дәлелдейді. IQ тесті ойлап тапқан Альфред Бене осы ойдың белсенді жақтаушысы екеніне бәлкім таңғалатын шығарсыз. IQ тест балалардың туа бітті ақыл ой қабілетін анықтау үшін әзірленбеді ме? Шын мәнінде олай емес. 20-шы ғасырдың басында француз Альфред Бене Париждегі муниципалды мектептердің үлгерімі нашар оқушыларын анықтап, оларды қатарынан қалдырмауға септігін тигізетін жаңа білім беру бағдарламасын әзірлеу үшін осы тестті ойлап тапқан еді. Әрине, әркімнің интеллектуалды қабілеті әртүрлі екенін жоққа шығара алмаймыз. Бірақ үздіксіз білім мен толассыз тәжірибе балалардың ойлау қабілетін түпкілікті өзгерте алатынына сенді. Оқу материалын меңгеруге қиналған жүздеген мектеп оқушыларын зерттеп барып, жазылған Modern Ideas About Children, яғни балалар туралы заманауи идеялар атты ғылыми кітабында былай дейді. Осы заманғы кейбір философтар адам интеллектісінің әркімге тән өзіндік шегі бар екеніне және оның шекарасын кеңіте алмайтынымызға сенеді. Біз мұндай қатаң пессимизмге қарсы тұруға және тойтарыс беруге тиіспіз. Іс тәжірибенің, оқудың ең бастысы әдістеменің көмегімен зейінді, ойды, пайымды жақсартуға және бұрынғыдан анағұрлым ақылды болуға болады. Қайсысы дұрыс? Бүгінгі күні көптеген сарапшылардың пікірі «я былай» деп кесіп айтуға болмайды дегенге саяды. Табиғат немесе тәрбие, ген немесе орта ма? Олардың арасында ұдайы өзара тығыз қарым-қатынас болады. Атақты нейробиолог Гилберт Готлибтің айтуынша, біздің геніміз бен қоршаған ортамыз өсу процесінде өзара әрекеттесіп қана қоймайды. Дұрыс жұмыс істеу үшін гендер ортасының қатысуын талап етеді. Бүгінде ғалымдар адамдардың өмір бойы оқып үйреніп, зияткерлік қабілеттерін анағұрлым жетілдіре алатынына көз жеткізіп жатыр. Әрине, кез келген адам табиғатында тек қана өзіне тән генетикалық қасиеттерге ие.
адамдардың түрлі мінезбен, әр түрлі қабілетпен дүниеге келетіні сөзсіз. Уақыт өте келе тәжірибенің оқудың және жеке ықыласының нәтижесінде белестерді бағындыра алатыны анық. Зияткерлік тақырыбын зерттеп жүрген айтулы ғалым Роберт Стернберг былай деп жазады. Интеллектіні зерделеу барысы көрсеткендей, адамның құзіреттілік деңгейін айқындайтын негізгі фактор оның туа бітті қасиеті емес, белгілі бір мақсат жолындағы ынта жігері мен тынымсыз еңбегі. Бейненің жолын қуушылар бастапқы қалпындағы адам ақылды емес, ең ақылды адам мәреде көрінеді дейді. Мұның барлығы нені білдіреді? Ойлау үлгісінің екі түрі. Ғалымдардың түрлі ғылыми мәселелер туралы пікірталасын түсіну бір басқа да, олардың көзқарастарының жеке басыңызға қандай пайдасы бар екенін ұғыну мүлдем бөлек әңгіме. 30 жылдан астам зерттеу жүргізіп, адамның өзі туралы ойын, оның өміріне қалай әсер ететінін түсіндім. Кім болам десеңізде, қандай мақсатқа жетем десеңізде, оның барлығы өзіңіз туралы ойыңызға тікелей байланысты. Бұл қалай болғаны сонда деп ойлап отырған боларсыз. Өзіңіз туралы қарапайым ойыңыз, ішкі сеніміңіз, психологияңыз, тиісінше бүкіл өміріңізді қалай өзгерте алады деп ойлайсыз. Менің қасиеттерім туа бітті қалыптасты. Оны өзгерту мүмкін емес деп ойласаңыз, бұл шектеулі ойлау үлгісі. Сөйтесіз де шекараңызды өзіңіз белгілеп алып, содан шыға алмай жүресіз. Ақыл парасатым осыған жетеді. Болымсым осындай, ар-ұятым сондай деп ойлап, соған сенсеңіз, қанша тырыссаңыз да сол шекарадан шығып кете алмайсыз. Тіпті өзімде жоқ деп есептеген қасиеттердің өзіңізде жоқ екенін байқамауыңыз да мүмкін. Әдетте көбіміз осы ойға бала күнімізден бекінеміз. Бала күнімде ақылды болу керек екенін түсіндім. Алайда 6-шы сыныпта оқып жүрген кезінде мұғалімім Уилсон ханым менің санама шектеулі ойлау үлгісін әбден сіңірген. Оның Альфред Бенеден айырмашылығы, ол кімнің кім екенін IQ тест ашып береді деп ойлады. Сыныпта бізді IQ тест нәтижелеріне сәйкес отырғызатын. IQ жоғары оқушылар ғана мектеп туын алып жүруге, тақта сүртуге арналған шүберекті жууға немесе директорға хат апаруға сеніп жұмсайтын. Бізге сынайы қарап, өзімізді ыңғайсыз сезіндіретінін айтпағанның өзінде, Уилсон ханым барлығымыздың санамызға мынандай ойлау үлгісін қалыптастырды. Ақылсыз емес, ақылды болып көріну. Бақылау тапсырмасын берген кезде немесе тақтаға шақырған сайын өміріміз қыл үстінде тұрғандай күй кешетінбіз. Бұндайда жаңаны үйренуге, білімді меңгеруге кім құлшына қойсын? Өмірімде тек бір мақсат үшін, біреудің көңілінен шығып, өзін дәлелдеу үшін мектепте үздік оқуға талпынатын, жұмысты жақсы істеуге тырысатын, өз ортасында жақсы адам болып көрінгісі келетін талай жанды кезіктірдім. Әркез ақыл парасатыңды, бірегейлігіңді, болмысыңды дәлелдеуге тура келеді. Әр жағдай мына сұрақтар арқылы бағаланады. Қолымнан келе ме, келмей ме? Ақылды болып көрінемін бе, жоқ па? Мені жұмысқа ала ма, алмай ма? Өзімді жеңімпаз адам ретінде сезінемін бе? Әлде жолы болмайтын жан ретінде көрінемін бе? Біздің қоғам интеллект, даралық, абырой беделдің бағасын білмей ме? Осы қасиеттерді бойға сіңіруге ұмтылу жалпы дұрыс па? Иә, бірақ ойлау үлгісінің өзге де түрі бар. Оған салсақ, бұл қасиеттер тағдырыңыз қолыңызға ұстата салған карта емес. Қолыма бір-екі ғана ондық карта түсті деп ешкімге білдірмей алаңдап отырсаңыз да, өзгелерді де өзіңізді де үнемі флеш рояль ұстап отырмын деп сендіруге тырысып өмір сүруге мәжбүр емессіз. Бұл ойлау үлгісі бойынша қолыңыздағы картаңыз мәре емес, бәйгенің басы дамылдап өсуге аттанар тұс. Өсуге бейім ойлау үлгісі деп аталатын бұл көзқарасқа сәйкес адамның бастапқы қасиеті ақ парақ секілді. Қандай сурет саламын десе, адамның өз қолында. Әрине, адамның туа бітті қасиеттер де әрқилы болуы мүмкін. Оны ешкім жоққа шығармайды. Бірі дарындылау келсе, бірі мінезді, ал келесісі бастамшыл болуы мүмкін. Десе де, адам өз қасиетін ізденіс пен тәжірибе арқылы дамыта алады, өзгерте алады. Осы ойлау үлгісін ұстанған адамдар кім болғысы келсе, сол болатынына, айталық, ынтасы мен білімі сай келсе, Эйнштейн немесе Бетховен бола алатынына сене ме? Меніңше, жоқ, сенбейді. Бірақ адам баласының нақты әлеуеті белгісіз. Әрі ешкім біліп те болмайды. Жылдар бойғы тынымсыз еңбек пен құштарлықтың, білім мен тәжірибенің арқасында адамның не нәрсеге қол жеткізетінін дөп басып айту мүмкін емес. Дарвин мен Толстойдың
қарапайым бала болған білесіз бе? Әлемдегі гольф ойынның ұлы өкілдерінің бірі Бен Хоган қимыл қозғалысы мүлде екемсіз, епсіз бала болғанынан хабарыңыз бар ма? 20-шы ғасырдың ең көрнекті фотосуретшісі Сэнди Шерман фотосурет мамандығына оқып жүрген кезде, бірінші курста фото өнерден емтиханнан сүрінгенін естідіңіз бе? 100 жылдықтың әйгілі актрисаларының бірі Джеральдин Пейдждің дарыны болмағандықтан өзгелердің оған оқудан бас тартуға кеңес бергені туралы не айтуға болады? Бойыңыздағы қастерлік қасиетті дамытуға болатынына сенудің өзі оқып үйренуге деген құштарлығыңызды қалай оятатынын көріп отырсыз. Мықты екеніңізді қайта-қайта дәлелдеу үшін уақыт шығындаудың қажеті бар ма? Есіл уақытыңызды өзіңізді жетілдіруге неге пайдаланбасқа? Егер оны еңсере алатын болсаңыз, кемшіліктеріңізді жасырудың қажеті қанша? Егер қасыңыздан өсіп жетілу үшін намысыңды қайрап, қамшылап отыратын жандар табылып жатса, мақтап көңіліңді көтеретін достар мен серіктестер іздеудің қажеті қанша? 100 мәрте тексеріліп, екшелген, қолыңыздан келетін іске қайта-қайта оралудың қажеті қанша? Егер көк жиегіңізді кеңейтетін беймәлім ілімді танып білуге мүмкіндігіңіз болса, тіпті қолыңыздан келмей жатса да, жаңа өріс іздеп, қиқалаң сүрелеуге батыл қадам басып, сол бағыттан таймау. Міне, өсуге бейім ойлау үлгісінің басты белгісі. Өмірдің небір сындарлы сәттерінен сындырмай, керісінше шыңдап алып шығатын дәл осы ойлау үлгісі.